Саламатсыздар ма оқушылар, 9-шы сынып алгебра кітабының 8-шы сыныпта өткен қайталауға арналған есептерінің 13-шы есебін шығарамыз. Бізге 13-шы есепте былай делінген. Түбірлері бойынша квадрат теңдеу құрыңдар дейді. Ендеше бірінші есеп. 13-шы есептің біріншісі. Бізге бірінші есепте 2 және 5 деген түбір беріліпте, біз оны қалай жазамыз? X минус 2 деп жазамыз, x минус 5 деп жазамыз. Жақшаны ашып көбейтеміз квадрат теңдеу құру үшін. X пенен x-ті көбейтемін, x-тің квадраты болады. X пенен 5-ті көбейтемін, минус 5x болады. 2 менен x-ті көбейтем, минус 2x болады. Минус 2 мен минус 5-ті көбейтемін, плюс 10, тең болады 0-ге. X квадрат ұқсас мүшелерін біріктіреміз. Минус 5x, минус 2x, минус 7x, қосылған 10, тең болады 0. Вот біздің квадрат теңдеуіміз осындай болып шықты. Келесі екінші есеп. X біріміз бізге минус 3 деп берілген, X екіміз бізге 4 деп берілген. Бұдан квадрат теңдеу құру үшін біз бұлай жазамыз. X қосылған 3 деп жазамыз, X минус 4 деп жазамыз. Тең, арғарай жақшан ашып көбейтеге, x пенен x-ті көбейтеміз, x квадрат, x пенен минус 4-ті көбейтеміз, минус 4x, 3 пенен x-ті көбейтеміз, плюс 3x, плюс 3 пен минус 4-ті көбейтеміз, минус 12, тең болады. Арғарай жазатын болсам, x квадрат, ұқсас мүшелерін біріктіреміз, минус 4x, плюс 3x, бұл дегеніміз минус 2x деген сөз, минус 12. Біздің квадрат теңдеуіміз осындай. Келесі үшінші есеп. X біріміз бізге минус 2 деп берілген, X екіміз бізге минус 7 деп берілген. Жазатын болсақ, X плюс 2 деп жазамыз, X қосылған 7 деп жазамыз. Тең. X пенен x-ті көбейтеміз жақшан ашып, x-тің квадраты болады. X пенен 7-ні көбейтеміз, қосылған 7x болады. 2 менен x-ті көбейтеміз, қосылған 2x болады. Қосылған 2 менен 7-ні көбейтеміз, 14. Тең. X квадрат, ұқсас мүшелерін біріктіреміз, 7x-ке 2x-ті, қосылған 9x, қосылған 14. Біздің квадрат теңдеуіміз міне осындай. Төртінші есеп. X біріміз 0,5, X екіміз бізде 4. X минус 0,5 деп жазамыз. Келесі X минус 4 деп жазамыз. Жақшаны ашамыз, X пенен X-ті көбейтіп, X-тің квадраты болады. Азайтамыз, X пенен минус 4-ті көбейтеміз, минус 4x. Азайтамыз. 0,5 пен x-ті көбейтеміз, минус 0,5 x, минус 0,5 пен 4-ті көбейтеміз, плюс 2, тең болады. X квадрат, минус 4x, минус 0,5 x, минус 4,5 x, қосылған 2. Келесі бізде 5-ші есеп. Олар өте жеңіл есептер. 5-ші есеп. X біріміз бізде 3-те 2, X екіміз бізде 2-де 3. 2 жақшаға жазатын болсақ, X минус 3-те 2 деп жазамыз. Келесі жақшамыз, X азайту 2-де 3 деп жазамыз. Тең. Жақшаны ашып көбейтеміз, X пенен X-ті көбейтеміз, X-тің квадраты азайтамыз. X пенен 2-де 3-ті көбейтеміз, минус 2-де 3 азайтамыз. 3-те 2 мен x-ті көбейтеміз, минус 3-те 2 x. Мына жерде x болған қалып кетіпті. Сосын 3-те 2 менен 2-де 3-ті көбейтеміз. 2-нің де алды минус болғандықтан бізге плюсті береді. 3-те 2 көбейтеміз, 2-де 3 тең. Ал енді ұқсас мүшелерін біріктірейік. Бізде ұқсас, мінекеу бар, яғни,
Бұл екеуіне біз ортақ бөлім береміз. Мына жерге 3-ті береміз, мына жерге 2-ні береміз. 2 квадратымызды жазамыз. Минус 3 пенен 3-ті көбейтеміз 9 2. Минус 2 менен 2-ні көбейтеміз 4 2. Асты 6 болады. Қосылған. Қысқарады, қысқарады, қысқарады 1. Тек 2 квадрат азайтамыз. Минус 9 2, минус 14 2, минус 11 2. Минус 11. 2 бөлінген 6 қосылған 1. Вот, міне осылай шығарамыз. Егер есеп түсінікті болса, түсінікті болды деп, комментария қалдырып лайк басуды ұмытпаңыздар.